Келесі 5-те 136 есеп. Біріншісі 25x-тің квадраты азайтылған x қосылған y-тің квадраты. Яғни a квадрат минус v квадрат тең a минус v, a плюс v деген қысқаша көбейту формуласына саламыз. Бізде a-ның орнына 25x квадрат бар. V-ның орнына x қосылған y тұр екен. Енді азайтылып ашатын болсақ, 25 деген ол 5-тің квадраты. Былай жазылайыншы, 5x-тің жақша сыртында квадраты азайтылған x қосылған y-тің квадраты деп жазып аламыз да, енді осы бойынша ашамыз. 5x минус x на минус 6 қарай әсер етеді, y-тің 6-дан минус болады. Бұл бізде бірінші жақша, ал екінші жақшамыз 5x қосылған енді x қосылған y болады. X қосылған y. Тең, енді 5x-тен x алса 4x минус y, екіншіміз 6x қосылған y болады екен. Ол бізде y. Екінші есебіміз 100 азайтылған 3a қосылған 7y-тің квадраты. Тең, 100-ді 10-ның квадраты азайтылған 3a қосылған 7y-ті жазып аламыз. Енді формуласына саламыз. Онда 10 азайтылған 3a минус 7y. Минус на плюске әсер етіп кетеді. Екінші 10 қосылған 3a қосылған 7y. Біріктіретін қосылғыштар жоқ. Есебіміз дәл осылай аяқталады. Келесі есебіміз үшіншісі 1 минус a квадрат қосылған v квадраттың жақша сыртында квадраты. Яғни 1-дің квадрат 1-ге тең, оны жазып қоямыз. a квадрат қосылған v квадраттың жақша сыртында квадраты. Енді ашайық. 1 минус a квадрат минус v квадрат болады. Екінші жақшамызда 1 плюс a квадрат қосылған v квадратқа тең екен. Келесі төртінші есебіміз m-ның 6-шы дәрежесі, n-ның 2-ші дәрежесі минус m минус n-ның квадраты. Яғни m-ның 3-ші дәрежесі және n-ның квадраты азайтылған m минус n-ның квадраты тең. Енді m куб n-ның өзі квадрат болмайды бізде. Азайтылған m плюс болады бірінші жағдай бойынша, екінші плюс болады, ал екінші жағдай бойынша минус болады екен. Сонда m-ның кубы n қосылған n минус n болады. Келесі бесіншісі x 4 дәреже y-тің квадраты минус a квадрат минус v квадраттың жақша сыртында квадраты тең. Енді x-тің квадраты y-тің өзін жазып аламыз да, жақша сыртында квадраттаймыз. Ал минус a квадрат минус v квадратты жақша сыртында квадраты деп жазып аламыз. Енді осы екі жақшаға жіктейік. Бірінші жақшада x квадрат y минус a квадрат плюс v квадрат болады. Екіншісінде квадраттар болмайды бұл жерде. Жеке өздерін ғана аламыз ғой. Жақша сыртында квадраттары болатын болса, мұндай жағдайда квадрат болғандықтан квадраттың өзі болады екен, дұрыс.
келесі x квадрат y плюс а квадрат минус в квадрат. Келесі алтыншысы бізде 9x-тің квадраты y-тің 4-ші дәрежесі минус а минус v-ның жақша сыртында квадраты. 3x y-тің квадратының жақша сыртында квадраты минус а минус v-ның квадраты тең. Екі жақшаға жететін болса 3x y-тің квадраты азайтылған а қосылған v болады екен. Екінші жақшамыз 3x y-тің квадраты қосылған а минус v болады. Сонымен есебіміз аяқталды.